график бойынша y-тен косинус x функциясының графигін түрлендіргеннен кейін пайда болған формуласы дейді есеп өте қызық енді бұл жерде шығарудың бірнеше тәсілі бар бірақ ең оңай жолы ол енді кәдімгі универсальный әдіс ол қандай нүктелерді тексере салуға болады мысалы мына нүктені алайық мына нүкте не болып бізде 0 берген кезде бір болып x ке 0 берсек бір шығу керек бізде барлығынан бір шығады 0 берген кезде қараңыздар барлығынан бір шығады ол көмектеспейді бізге мысалы екінші нүкте мынау бізге енді көмекке келеді Мынау пи берген кезде x -ке 2 екіден бір шығу керек деп жатыр қазір екінші әдісті көрсетемін мынау негізі универсалды әдіс енді пи ді қояйық орындарына қайсысынан екіден бір шығады мынадан шыға ма жоқ косинус екі де неге тең 1-ге тең косинус де минус ге тең косинус пи оп өзі косинус пи бөлінген үште қанша алпыс градус ол екіден бір қалғандарына қойып көріңіздерші косинус пи бөлінген екіде ноль косинус үш бөлінген пи деген ондай вообще функция бізде жоқ иә жалпы түрлендіргенде мынандай функция шықпай. міне есептің жауабын мына нүктенің өзі тауып берді енді екінші әдісі қараңыздар мынау функция қанша градустан кейін мына неге қайтып келеді деп ойлайсыздар мұны? Мұна мынмына кеп түсті ғой жартысы 3 пи де демек қанша градуста қайтдан көтеріледі ол 3 пи үш пи алты пи де қайтып келетті. мына жерге көрдіңіздер ма айнан қанша пиге келген кезде алты пи келген кезде енді бұл не деген сөз мына функцияның периоды алты пи емес па 6 пи деген сөз ғой значит бұл ә, бұдан түсінетініміз қанша градуста қайталанып келейін деп жатыр мына жерге алты пи де енді қай функцияның қай функцияның периоды алты пи болып тұр период дегенімізді осы жерден қайталап жібере салайық к т тең екі пи ғой функя формула бізде иә yeah? k деген не k деген икстің алдындағы коэффициент яғни екі үш мына жерде үштен бір мынаның коэффициенті мына та, жерде так икс астына түсіп кетті икстің алдындағы коэффициент бұл жерде үш болады иә тоже бір болады вообще бір болады мына жерде коэффициент сонымен мына жерде екіден бір міне мына функция вообще негізі керек емес ие бұл жерде қолданып енді не істейміз к ның орнына қандай санды қойған кезде мына период а периодтың орнына алты пиді әкелеміз ғой айтпақшы период бізде алты пи екенін көрдік әкеліп қоямыз мынау мен қысқарады тең қанша үштен бір енді қай функцияның алдында икстің алдында үштен бір тұр с да ғана тұр деп екінші осылай әдіспен шығарсақ та болады енді кімге қайсысы ыңғайлы бәрібір ең оңайсы мынау сияқты иә бұрышты орнына қойып игрикті тексерген